Қазақ пен арақ. Бұл арақты ішіп еді қай бабаң, ішпек түгіл аузын да шаймаған. Аллах бізге арам деді арақты, зияны көп болғаннан соң пайдадан. Арақ деген наннан қымбат ас болып, төреге ұқсап төрде тұрар бас болып, бабаларым сұрағанға су берген, балалары у беріп жүр қас болып. Бұл күндері ішіп жүрген арағың бір күндері төгіледі жас болып. Ертеңіңді ойламасаң есіріп, мәз боласың, бүгін жүрсең мас болып. Түзде тойып жүргеніңнен не пайда, үйде қатын балаң жатса аш болып. Арақ сіңіп, арамданды қудене, кір кетпес жусаңдағы суменен. Пәк қазақтың ақ ниеті жойылып, жоқ боп кетті көкке ұшып буменен. Аз да болса қуанышқа кенелсең, айналаңнан сөз естейсің жу деген. Содан кейін дүймелді шақырып, тойғаныңша той жасайсың гулеген. Осылайша туысың мен досыңды жиып алып құрметтейсің уменен. Арақ үшін азапқа да шыдаймыз, бұрын соңды жасамабек бұлай біз. Біреу тойда арақ құймай өткізсе, шық бермейтін шығайбай деп сынаймыз. Қолымызға арақ алып, я Алла, ұл қызымды бақытты ет деп сұраймыз. Ұл қызымыз бақытсыз боп кетсегер, саған Құдай не жаздым деп жылаймыз. Екі жасты сылтау етіп есіріп, тост айтатын той жасаймыз бір ай біз. Арақпенен санаң бір күн сарқылып, түзу жерде түк жүре алмай құлаймыз. Дастарханға егер арақ қоймасақ, Құдам ертең не дейді деп шулаймыз. Ағыл тегіл арақ құйып ақыры, Құдай емес, Құдамызға ұнаймыз. Арақ сені абыройдан айырар, мың сауабын бір тамшымен шайлар. Арақ ішіп, қартың жүрсе қалтылдап, жастарыңның бетін кімдер қайырар. 70-інде жұтып алып 100 грамм, жас жігіттен мықтымын деп жайлар. Бата беріп, тойдан кейін тойып ап, аяғында сол үшін деп қайырар. Қызың қызыл, ұлың жүрсе ақ ішіп, бірақ күнде бастан кетер бақ ішіп. Әй деп ақыл айтар ата-ана жоқ, қайта бірге арақ ішер қағысып. Әкесімен ұлы ішіп керісер, екінші күн көзге керіп жағысып. Жастықпенен ішімдікке құмартып, мастықпенен кісі өлтірер қан ішіп. Күнде күнә жасап бұл қазақ тозақ жаққа бара жатыр жарысып. Ағарақтан бір босамай кесеміз, әркімдерге кетіп жатыр есеміз. Бар өмірің бұлдыр бірдеңе, жын соққандай беймәлім күй кешеміз. Сол арақтың емес педі кесірі, үйде отырып бала тапты неше қыз. Бірақ біздер қалай арақ ішпейміз, күнде мас боп жүрсе әке шешеміз. Айналайын, ақылы бар ағайын, ұлтың менен ұрпақ қамын жесеңіз, алдыменен өзің ішпе арақты, балаң ертең адам болсын десеңіз. Арақ осы қай адамды бай қылған, талайларды түзу жолдан тайдырған. Қайран жұртым қайда барып тоқтар деп, Құнанбайдың баласы да қайғырған. Арақ ішсең кімге сыйлы боласың, мас адамның құны төмен маймылдан. Ішіп алып үсіп өлсең ұл-қызың, өлігіңді тауып алмақ қайғырдан. Уағыз айтсам қалжың сөз деп сенбейсің, өлгеннен соң көрерміз деп өрлейсің. О дүниеде азап бар деп ескертсем, онда барып келіп пең деп тергейсің. Бар ақшаңды жұмсап арақ сыраға, қайыршыға 5 тиын да бермейсің. Осы арақ ауруыма ем дейсің, денсаулыққа зиян оның кем дейсің. Бұл арағың жасалады бидайдан, сондықтан да нан мен құны тең дейсің. Тірлігіңде мұның бәрін ойламай, тегін жатқан мол сауапты термейсің. Ішіп жүріп өлім барын ескермей, жетпес жерге қылышыңды сермейсің. Бірге жүрген туысың мен досыңды өліп қалса қимасаң да жерлейсің. Сонда дағы өлім жайын ойламай, түсінбейсің, күтеді алдан нендейсің. Күнің жетсе сенде бір күн өлерсің, ажалыңды күрессең де жеңбейсің. Мүңкір нәңкір Раббың кім деп сұраса, сөз таба алмай сонда сасып терлейсің. Қалған күнің өтіп қайғы азаппен, жәннат баққа жыласаң да ембейсің. Ішкен әрбір тамшың от боп күйдірсе, неге ит боп жаралмадым мен дейсің. Өлгеннен соң өкінгеннен пайда жоқ, бұл өмірге қайта айналып келмейсің. Өр басыңның төмендетіп бағасын, жұлқыласып жұрттың жыртып жағасын. Арақ деген туғаныңнан бездіріп, алыстатар ағайынның арасын. Осы арақ әй дегізіп әкеге, інісіне ұрғызады